Қазығұрт ауданындағы Пасека бал шаруа қожалығы жылыжай өндірісін дамытуда көш бастап отыр. 2013 жылы іске қосылған қожалықтың қазір 18 гектар егістік жері бар. Оның ішінде жылыжай көлемі 1,46 гектар. Жылыжайда раушан гүлі өсіріледі. Негізгі бағыты бал ара өсіру. Ол сәкімі Тұрба таулы округіндегі шаруа қожалығының жұмысымен танысып, шаруалармен кездесті. Шаруашылық 19 жылдан бері ара өсіру және бал өнімін шығарумен айналысады. Жылына 150 тонна бал өнімін өндіруге қауқарлы. Оның ішінде 5000 ара ұясы бар. Өз өнімдерін отандық нарыққа, Ресейге және Өзбекстанға өткізеді. 2021 жылы Өзбекстан Республикасына 83 тонна бал өнімі, Ресей Федерациясына 17000 омарта аналығы экспортталған. Ал 2022 жылы Өзбекстанға 85 тонна өнім жөнелтілсе, Ресейге 2000 омарта аналығы жіберілді. Он адам тұрақты жұмыспен қамтылған, маусымдық кезеңде 30 адам қызмет етеді. Орташа жалақы 120 мың теңге. Аймақ басшысы шаруалармен кездесуде ағын су мәселесін шешу үшін су жүйелерін реттеу, субсидия беру, пилоттық жоба бойынша атқарылып жатқан жұмыстарды атап өтті. Дихандар мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау үшін ризашылығын білдірді. Басты мәселе жаңа жұмыс орындарын ашу, осы бағытта өндірісті арттыру, бар жерді барынша тиімді пайдалану керек. Су үнемдеу технологияларын қолдануға барынша басымдық беріледі. Жастарға сапалы білім беріп, еңбекке баулу керек, деді облыс әкімі. Республикада салынған жылыжайлардың 70% Түркістан облысына тиесілі. Жылыжайлардың жалпы көлемі 1640 гектар. Өткен жылы 140 мың тонна өнім жиналып, республика халқының 42% көкөніспен қамтамасыз етілді. Жүйелі атқарылған жұмыстың нәтижесінде фермерлік жылыжайлардың стандарттары әзірленіп, 801 жылыжай сертификатталды. Жылыжай шаруашылықтарын субсидиялаудың жаңа ережесі бекітіліп, өндірушілерден тікелей көмір сатып алу келісілді. Жылыжайларды дамыту мақсатында 4 ірі жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Бұл өз кезегінде 1380 жаңа жұмыс орнын ашып, 30 мың тонна өнім шығаруға мүмкіндік береді. Мақта өсірумен шұғылданатын 25 мың агроқұрылым, 75 мың адам еңбек етеді. Жиналған 98 мың тонна мақта талшығының 82% экспортқа бағдарланған. Перизат Миназарқызы, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.